Сабадан тынтуф ве чифт тутулма Кырымның Ислам Терек районы Қызыл Терчек көйінде керчеклешті. Ишғаджи ФСБ хадимлері уч арабанен келеп чықтылар. Алюстаевлер Корантасының евіне басып керділер. Корантаны қорқытып, эки аға қардаш Джафер ве Алимны тутып алдылар. Я накинула халат, бегу вниз и говорю: вы кто? Вы вообще зачем пришли? Он мне сначала ничего не сказал, но потом они сказали: про подрыв вы знаете? Я говорю: ну знаем, ну и что подрыв? Я говорю: у нас мужья дома постоянно сидят, а мой муж вообще дома работает каждый день, никуда не выходит. Они приехали со своими понятыми, то есть они вообще левые, мы вообще их никогда не видели, никогда не знаем. Я вообще ничего не понял, я не знаю, кого успокоить, кому бежать. Не дали мне с ребенком проститься. Вышвырнули меня с автобуса. Военным люди. Бу дефа ишгалчылар эр адамларны Ақмежитнің ФСБ идаречилигине алып кеткенлерни гизлемеді. Патлама иле баглы ачыкламаларда булунуп башка эч бир шей айтмадылар. Алюстаев кардашларына сеслендирилежек хабатлаулар акында алида бир билге жоктур. Рус ишгалчылары кен ичтимаи ағларда язылар үчүн Ақияр Сакинаны тутты. Бу дефа 32 жашындаки эр адамны Русиянын Украинага каршы салдырысыны токтатмак чагырыбында ве ишгалчыларны акаретлегенинде кабатладылар. Айнен бу рус ишгалчыларынын фикринче рус ордусуна урметсиздик деп сайла. Бунен берабер рус ишгалчы көбөйчүлөрүнө каршы ишкенже япмага чагырыбында сучулап да экстремизм давасыны коштулар. Ады алида бели олмаган Ақияр Сакинine 5 yıl апис жазасы беріле біле. Мирақлысы шунда ки бу кере тынтувны рус ишгалчы полислері керчеклештірді. ФСБ көрінмеді. Бенден зеде Кырым Сакинны 9 yıllık ишгаль вақтында рус ордусына чағырдылар. Бу вақта Кырым Аққорчалайчы группасының регисі Ольга Скрипник білдірді. Оның айтқанына көре сос мечбури чағырылғанлар, көңілі оларақ кеткенлер ақта кетмей. Аққорчалайчының тариф еткеніне көре рус ордусына чағырудан қачмақ пек мүмкін дегел, чүнке бу аписхане манасына келе. Пара жазасы беріліп, 2 yıl аписханеге отырталар, ама жазасыны чеккен соңра біле мечбури шекілде ордуда хызмет етмеге зорлайлар. Русияның бүк жең башталқанынан соңра Русия ақиқи ордуға чағыруф рақамларыны гизлемеге башлады. Сергей Шойгу жесіретні топлап, ишгалчыларнын Кырымдаки арби базаларына япылған уджумден соңра техтитлер сеслендірмеге башлады. Не үчүндір бұндан евел онларча арби ава лиманларына базаларына япылған уджумлерге сессіз қалған еді. Рус арби назиры қарар қабыл етілген мерkezlerге интиқам уджумларыны садеже Storm Shadow ве Хаймерс ракетлері қоланылған сон епажақларыны илан етті. Бұл кібі силахларнен Кырымға уджумлерні Американын ве Ингилтеренін де Будженке дайыл етілгені манасына кележегіні сеслендірді. Яни дигер силахларнен уджумларны таздықла кебі көріне. Украина арбейлері білдіргеніне көре рус ишгалчыларының Киевны орajak дегенлеріне енді эркес алышты. Эр дефасында Ақияр ве Кырымның башқа тарафларында, хусусан Көпірде олған патламалар олғанында бу қорқытуларны сеслендірейлер.